Махамед Бесенович, главный судья этого нашего сегодняшнего чемпионата, первенства города среди ветеранов 60-75 лет возраст и 75 и до 90 лет наших ветеранов. Так как вот в канун Нового года городской отдел спорта комитета города Павлодара организовал как бы первенство города среди наших ветеранов города Павлодара. Ну, так как вот мы разделили на две группы, 60 лет и 75 лет, и 75 лет и 90 лет, по русским шашкам. Победители этого чемпионата награждаются грамотами и медалями городского отдела спорта нашего Павлодара, городского отдела спорта. И там, и тут одинаковые. Первое место 15 тысяч тенге, вот, второе место 10 тысяч тенге, третье место 5 тысяч тенге. И играет, и пресс-служба. То есть все, что мы сегодня проведем, он распишет во всех районных, областных, республиканских, мировых СМИ. Да. И присутствует у нас главный редактор нашей областной газеты «Ардагер» Назят Темиртасов. Құрметті достар, Павлодар облыстық ардагерлер кеңесінде 114 мыңның үстінде зейнеткерлер тіркелген. Олар 13 қалалық аудандық ардагерлер ұйымына біріктірілген. Оның үстінде 700-ден аса бастауыш бірлестіктер бар. Әр ұйымның төрағалары өздерінің зейнеткерлерінің әлеуметтік мұқтажын, олардың салауатты өмір салтын жақсы ұстанып, бос уақыттарын тиімді өткізуде көптеген қызықты шаралар ұйымдастырады. Сіздердің көріп отырғандарыңыз қалалық ардагерлер кеңесі төрағасы Кенже Садуақасұлы Кеңесбаев. Тағы да бір клуб ойнауға тура келді. Өтіп кете қояйын былай. Так, Сабиров 0 ұпай алды, Сауқымбаев 2 ұпай, Рахымжанов 4 ұпай, 3-ші орыннан Гозин, Хабибулла, Шамин. 2-ші орын марапаттаймыз. Он международный, его надо взять с собой. Проверь на зуб. Рашидбек Темирұлы, міне бүгін дойбыдан турнир өтіп жатыр екен. Сізіне 7-ші қалалық шағын ауданынан келіп, өзіңіздің ардагерлеріңізді алып келіп, өзіңіз жүлделі орын алып жатыр екенсіз. Енді осы жөнінде бір қысқаша айтып берсеңіз, жалпы жылды қалай аяқтадыңыздар? Осындай шаралар көп болып тұра ма деген. Шағын ауданның ардагерлердің басын қосып, олардың демалуына, оларға жағдай туғызуға біздің міндетіміз деп есептейміз. Дойбыдан шағын ауданның ардагерлерін дойбыдан жарыс ұйымдастырып, сайыс ұйымдастырып, сол сайысты осы қалалық ардагерлер кеңесінің ғимаратында өткізіп жатырмыз. Судьямыз республика халықаралық деңгейдегі судья, сол біздің ұйымдастырып, біздің өткізуге мұрындық болып отыр. Тойда 2 реттен өтіп отыр, бильярдтан өткенде өтті, турнир өтті. Енді алдымызда тағы да бильярдтан өткізбекші болып отырмыз. Бізге көп береке жақсылық әкелсін, еліміз аман, жұртымыз тыныштық, белсенділігін көрсете берсін. Всем удачи! Скоро уже тут Новый год.